Сәлем салсаңыз, сауап аласың деп бекер айтпағаны керек. Ертеде әжем айтушы еді, жеңгелеріме көбірек сәлем салдыңдар, күйеулерінің өмір жасы ұзақ болады деп. Жалпы беташар рәсімінің тарихына үңіліп қарайтын болсақ, негізінде сәлем салу, яғни келген ағайынмен танысып, аруақтарға өзінің сәлемін білдірген. Бұл дегеніміз үлкенге сыйлы құрметінің белгісі болып табылады. Қазіргі таңда келіндер сәлем салам екен. Ендеше бірге білейік. Сәлем, сәлем, бұл сіз білесіз бе Айдара? Атыраулық қыз келіншектер сәлем салам екен. Бірге білейік. Сәлем салу керек па жалпы? Сәлем салу керек, иә. Дұрыс та? Иә, дұрыс. Мысалы, қазір көп адамнан сұрап отыр, сәлем салмау керек деп тұр. Мысалы, сіз келін кезіңізде сәлем салдыңыз ба? Мен сәлем салған жоқпын, бірақ сәлем салу керек қой енді. Мысалы, келініңіз болса салғызасыз? Білмеймін. Айта алмаймын. Жалпы сәлем салу құптайсыз? Иә, құптаймын. Өзіңіздің мысалы келініңіз болса сәлем салғызасыз? Салғызамыз. Жалпы оны құптайсыз да сәлем салу? Иә, ол өзінің ер азаматына деген жақсылығы, жаңа ер азаматы ұзақ өмір сүрсін деп, денсаулығына ер азаматының. Сол үшін сәлем салады, көп жаса, бақытты бол деген жақсы-жақсыдан сөздер айтылады ғой. Келін кезіңізде сәлем салдыңыз ба? Мен ба? Иә. Енді біздің кезімізде ондай болған жоқ қой, енді сәлем салу деген. Жалпы негізі Маңғыстауда ғой, негізі сәлем салу. Жалпы құптайсыз ба? А? Сәлем салу дұрыс па, құптайсыз ба? Негізі енді сәлем салу керек қой жалпы негізі. Өзіңіз салдыңыз ба? Мен өзім салған жоқпын. Салған. Сіздің кезіңізде ондай болған жоқ себебі. Сәлем салу. Сәлем салу деген өте дұрыс. Мысалы, сіз сәлем салдыңыз ба? Менің кезімде ондай болмады. Болмады, иә. Қыздар мысалы, келіндер сәлем салуды құптайды, біреу құптамайды. Жалпы қаншалықты дұрыс сәлем салу? Салу керек па? Салу керек. Әрине салу. Мысалы, сіздердің кездеріңізде сәлем салдыңыздар ма? Жоқ. Ол кезде де болмады ма? Болған жоқ. Ол бізде, біздің кезіміз 80-ші жылдар, ол болған жоқ ондай. Қазір келініңіз бар ма? Бар. Сізге сәлем сала ма? Салады. Ол жақсы, иә? Жақсы, өзіме приятно. Мысалы, сәлем салуды онда бізге көтеру керек, осы сәлем салу дәстүрін, яғни айтқанда құптауымыз керек, иә? Әрине. Өзіміздің қазақи дәстүріміз ғой, ол үлкендерге сыйлық, ол мына бірінші жолдасының амандығы. Ол сәлем салса, мына жолдасы аман жүреді екен. Бата алады. Бата алады, бақытты бол деп алады. Қаншама бата алады, ол жақсы.